соседнем селе, тут 40 километров отсюда, называется село Ковалевка. Бұл жерден 40 километр жердегі Ковалевка көрші ауылында дүниеге келдім. Отбасымызда ата-анам да мал шаруашылығында жұмыс істеді. Сол себепті менің таңдауым анық еді. Өзім ауыл шаруашылық техникумына оқуға түсіп, оны қызыл дипломға аяқтадым. Кейін 1984 жылы осы шаруашылыққа келдім. Ол кездегі атауы Карл Маркс атындағы колхоз сал төрағасы Виктор Дмитриевич Глазырин болды. Кейін ол кісі 1987 жылы мені бас техник етіп тағайындаған еді. 1993 жылы Виктор Дмитриевичтің ұсынысымен жалпы ауыл жиналысында колхоз төрағасы болып сайландым. Мой рабочий день начинается в 7 часов утра. Я провожу планерку. Жұмыс күнім таңғы 7-де басталады. Күндік жоспарды кеңседе емес, өндірісте өткізем. Потом уже к 8 часам иду на свой непосредственно. Жиналыстан кейін сағат 8-ден түске дейін жұмыс орнымда құжаттармен жұмыс жасайым. После обеда я, как правило, уже по объектам. И зимой, и летом у меня такая практика. Ал түстен кейін жұмыс объектілерін аралап қадағалайым. После обеда я... Жаз болсын, қыс болсын, жұмыс кесте осындай. На ферме, МТМ, ну... Негізі өндіріске бастық болу немесе біреуге бұйрық беру үшін бармайым, өндірістегі жағдайды білу үшін барам. Просто мне достаточно одного взгляда там посмотреть, нормально, ненормально. Все зависит от человека. Вот от человека и его отношения к труду. Ведь современное... Негізі барлығы адамға байланысты ғой. Адамнан және оның еңбекке деген көзқарасы маңызды. Қазіргі заманауи жабдықтар, жаңа технологиялар дәуірі. Оларды меңгеру тек заман талап емес, онымен қоса өндіріс мәдениеті. Жұмыскерлерді осы жағынан қызықтыра отырып, ісіне деген махаббатты күшейтуге болады деп ойлаймын. Олардың әрі қарай қалай жұмыс істейтіні тікелей жұмысқа деген махаббатпен тікелей байланысты. Вот здесь мы в прошлом году вот это освещение сделали за счет собственных средств. Міне, өткен жылы мына көше жарықтарын өз қаражатым есебінен жасадық. Мы не строим избирательно. Конечно, мы отдаем предпочтение молодым специалистам. Негізі біз тек жас мамандарға ғана емес, сонымен қоса механизаторлар, мал өсірушілерді де үймен қамтуға тырысамыз. Вот он должен родиться здесь и как бы... Негізі бұл ауылда тұрақтап қалатын жастар, осы ауыл тумалары. Вот немцы даже, которые уехали, да, они скучают. Мысалы, осы ауылда тұрған неміс халқа көшіп кеткен күннің өзінде сағынат, көбінде елдемес ауылды қимайды. Неге дәл осы ауыл деп сұрашыз? Мені де бұл сұрақ мазалайды. Я вот когда это все анализирую, я все-таки понимаю, что... Талдап, ойлана келе жауабын таптым. Өйткені олар осында туылды, осында өсті, бұл жерде түп тамыры бар. Ал көшіп келіп жұмыс жасайтын қызметкерлердің көбі тұрақтап қалмайды. У нас нету ни речки, ни озера. Мы, кстати, орошением занимаемся тоже. Вот то, что новое сегодня, это хорошо забытое старое. Аумақта көл, өзен жоқтығына қарамастан, біз суарумен де айналысамыз. Әрине, қазір бұнымен ешкімді таңғалдырмайсың. Бірақ біздің әдіс ерекше, өйткені біз жерасты сулар арқылы суарамыз. Ең алдымен 800-850 метр тереңдікке ұңғыма орналастырамыз. Кейін су резервуарға, одан суару учаскелеріне жіберіледі. Вот создается такой искусственный водоем. Мне услышал, жасанды тоған пайда болады. А потом все просто. Ставится насосная станция, поливные машины.
Вот вон там, видите, вдали. Бұлыңғымалардан су қоймаларына станцияларға таратылады. Міне, қазірдің өзінде процесс жүруде. Жоңышқалар. Жалпы 1000 гектар жер. Сегодня мы обрабатываем 32-35 тысяч гектар земли, и сегодня у нас 15 пассивных комплексов. Бүгінде біз 32-35 мың гектар жерді өңдейміз. Бізде бүгінде оның барлығын игеретін 15 егіс кешені бар. Это село, которое мы тоже приобрели во времена перестройки. То есть это село, это бұл ескі ауылы. Экономикалық жағдайларға байланысты ауыл таратылуға жетеді. По моей просьбе, когда я обратился в администрацию, мы... Бірақ мен әкімшілікке өтініш тастап, бұл ауылды Галицкийге ауысқан болатынбыз. Я глубоко убежден, что у земли должен быть хозяин. Вот это же, еще раз говорю, это богатство наше. Менің сүнгенімде жердің қожайыны болу керек. Жер біздің байлығымыз. Оны дұрыс пайдалана білу қажет. Егер жайылым болса, мал өсірумен айналысу қажет. Егер құнарлы жер болса, егіншілікпен дегендей. Но если мы вот уже попробовали, мы же раздали в аренду землю, и получилось, что 30% ее не обрабатывается, значит не сработало. Бұл жерді біз жалға беріп көрдік, бірақ 30% жер өңделмей қалды. Яғни жалға беру әдісі жарамайды. Бізге мемлекетпен оған жұмыс істейтін қатысушының арақатынасы қажет. Фермер жерді өзінен ешкімнің тартып алмайтынына және сол жерге жұмыс істейтініне сенімді болу қажет. Жер бізге өнімін беру үшін оған көп қаражат салу керек. У человека должно быть право на законных основаниях приобрести эту землю. Адамда бұл жерді заңды түрде сатып ала алатын құқы болу керек. Міне бүгінде біз мемлекеттен жерді жалға аламыз, бірақ әр кезде қорқып отырамыз. Когда она будет уже моя, это будет железная гарантия того, что земля ваша. Вот мы никак не можем понять, что... Енді соңына дейін ашылатын болсам, ертеңге дейін ұзарта ма, әлде жоқ па деп жүреміз. И при том может быть более высокую, чем золото. Егер мемлекет кәсіпкерге жерді сатып алуға рұқсат берсе, сенімділік пайда болады, және жер иесі қаражат құюға қорықпайтын еді. Для меня выбор профессии не стоял, потому что, исходя из того, что родители живут на селе, работают в животноводстве, папа сначала работал водителем, он... Мен мамандық таңдамадым, өйткені ата-анамның жолын жалғайтыным мәлім еді. Әкем бірінші Сібірде тыңайту жұмыстарында жүрді, жүргізуші болды. Ал анам неміз, осындай екі ұлт бас қосқан отбасы болды. В силу определенных причин перешел животноводство, работал табунщиком. Кейін белгілі бір себептермен әкем мал шаруашылығына ауысып, малшы болып жұмыс істеді. Ал балалық шағым жылқылардың арасында өтті. Втянулся в это дело и... Кішкентайынан осы іске қызығып, өмірімді осы іспен байланыстырарымды білдім. Чтобы вот все-таки связать свою жизнь с селом. Я не мечтал стать председателем, сразу говорю. Никогда. Ауылда қалып, не істейтінімді нақты білдім. Тек төраға боламын деген ой болмады. Бұйырғаны осы болар деп ойладым. Получилось так, как получилось. Я очень рад, что я здесь пригодился. Не болса да ауылыма пайдалы болғаныма қуаныштымын. Көптеген әріптестерім көшіп кетті. Біреу Ресейге, енді бірі Германияда тұрады. Бірақ мен осында қалғаныма қуанам. Ауыл шаруашылығын дамытуға үлес қоса алатынымызға қуаныштымын. Бұл мен үшін маңызды.